Елімізде жоғары оқу орындарын бітірген түлектердің 60% мамандықтары бойынша жұмыс істемейді. Бұл орта мектептерде профориентация бойынша жұмыстың тиімсіздігін көрсетеді. Осы мәселені жан-жақты зерделеу үшін жетекші мамандар Алматыда бас қосты. Сарапшылардың пікірінше, оқушылар мектепте сабақпен ғана шектеліп, өмірге қажетті дағдыларды игермейді. Сондықтан балаларды мектептен кейінгі өмірге бейімдеу маңызды. Ең алдымен баланы өмір бойы үздіксіз білім алуға, оқуға үйрету керек. Сосын оқушыларды өндіріске апарған абзал, экскурсия өткізіп, өндірісте мамандармен бетпе-бет кездесу ұйымдастырса, олардың мамандыққа деген ынтасы артады. Үшінші мәселе дұрыс коммуникация құру. Көп жағдайда балалар ақпараттың жетіспеуінен өзіне ұнайтын мамандықты дұрыс таңдай алмай, уақыт өткізіп алады дейді мамандар. Ақпарат дұрыс жетпейді балаларға. Дұрыс жетпеген үшін олар не таңдайтынын білмейді та. То есть білмеген нәрсесін таңдау мүмкін емес та. Біз сол ақпаратты жеткізуге, әртүрлі мамандықтарды көрсетуге, оларға ұнайтын, оларға сәйкес келетін, олардың икемі келетін мамандықтар болуы мүмкін. Біз соны ашып көрсетуге тырысамыз.